Көктем келеді, үкіметтің көп уәдесі көлкіп суға кетеді. Су басқан өңірлерге барып, мән-жайға қаныққан мәжілісмендер бар мәселені жергілікті әкімдіктер мен үкіметтің арасындағы байланыстың жоқтығынан көріп отыр. Апат айтып келмейді, бірақ қардың қалың жауғанын көз көрсе де жылдағы әдет бойынша салдармен ғана күресіп келеміз, дейді депутат Мақсат Толықбай. Тіпті кейбір аудандарда дайын тұруы тиіс қайық пен суға кетін етіктің өзі атымен жоқ. Бір өкініштісі, былтыр дәл осы уақытта Ақтөбе облысының Қобда ауданын су басқанда салынған үйлерді қайтадан тасқын шайған. Баспанасы жермен жексен болып, бала-шағасы мен далада қалған ағайынның барар жері жоқ деп алаңдаулы мәжілісмен. Комиссия шығынды есептейді. Үйлер салынғанша қанша уақыт кетеді әлі? 4-5 ай уақыт бар. Малы өрісті, өздер аудандағы колледжде жайбарақат жатпайтыны белгілі. Алыстағы ауылдарда суға кеткен үйі, кейбір үйлердің әлі күнге дейін құжаты жоқ. Қора қопсымен, құлағында сырғасы жоқ малдар туралымен айтпай ақ қойын. Қазақ ауылында қай қорасында құжат жасатқан еді? Қай тауығында құжат бар? Оларды қайтеміз?